Қылғобыз біздің заманымызға жеткен ең көне аспап. Халық бұл киелі аспапты қастерлеген. Бақсы балгерлер адам емдеген. Ғасырлар қойнауынан жеткен көне аспаптың үнінен бұрынғы заманның сарын естіледі. Студиямыздың бүгінгі қонағы қылғобызшы әнші Қазбек Әдікей. Қазбек, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Биыл халқымыз Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығын тойлауда. Осы азаттықтың 30 жылдығы арасында Қазақтың төл мұрасы, дәстүрлі өнері қайта жаңғырып келеді. Қазбек, сіз өзіңіз еліміздегі ең үздік білім ордаларының бірі Құрманғазы атындағы консерваторияны тәмамдадыңыз. Және де ұстазыңыз Бекболат Тілеухан дейсіз. Онда сіз осы арқаның әнші орындаушылық дәстүрінің өкілісіз ғой. 1999 жылы осы Алматыға арманға қуып келген қаламыз. Сол албастан мен осы Қылғобыз мектебіне Қарағанды қаласында Тәттімбет атындағы колледж бар еді. Сол колледжде осы Алланың қалауымен осы Қылғобыз класына түсіп, сол 4 жыл сол Қылғобыздың қыр-сырын үйреніп, осын меңгеріп алдым. Сол оқу жүрген кезінде 97-98-дерде Қазақтың бетке ұстары осы Бекболат ағамыз алғашқы рет қобызбен жыр айту дәстүрін жаңғыртып шығарған беті. Ең алғашқы шығармаларының бірі Батыр Баян, Доспанбет жыр толғаулары. Сол кезде маған бір ерекше бір әсер берді. Содан ең алғаш 98-де байқауларға қатысып, Астанадағы шабыт байқауына алғашқа қатысып, жүлделі болып, одан кейін осы қобызбен ән айтып, осы Алматыға келдік. Алматыға келген бетте осы Бекболат ағамның класына келіп, Алланың қалауымен сол Бекболат ағамның класына түсіп, бірақ та өкінші көре Бекболат ағамыз 1,5 жылдан кейін Астанаға парламентқа кетіп қалды. Қылғобыздағы дүние, жаңағы маған бір жауапкершілік артып, кәдімгідей мен тастап кетсем тағы болмайды. Ары қарайда осы бабамыздан қалған осы мұра ғой асылын. Жоғалып барытқан дәстүрді осы ағайым жаңғыртып қайттан шығарғаннан кейін мен ары қарай жалғастырып кетуім керек қой. Сол себептен біраз әндер шығара бастадым, елдің алдына шыға бастадым, елдің ықыласы, батасы дегендей. Сөйтіп шет мемлекеттерге қазағымыздың дәстүрін насихаттап, үлкен гастрольдік сапарларда болдық. Көп емес, бір 15 шақты өзімнің орындау жүрген әндерім, жырларым бар. Балуан Шолақ атамыздың «Атадан ұл тумайды мендей сабаз» деген бір көптен жаңағы архивтан табылған дүние. Одан кейін жаңағы осы 3-4 жыл бұрын Қаздауысты Қазбек би бабамыздың 350 жылдығына жазылған, Бақыт Беделханның сөзіне жазылған бір толғауым бар еді. Одан кейін жаңағы Бұқар жырау бабамыздың 350 жылдығына арналған да жаңа жыр толғаулар сөйтіп тапсырыспен сөйтіп шығара бастадық. Соны енді қазіргі кезде қай жерде осы қобызды шынайы сұраса, онда барымды салып орындауға тырысам. Жақсы жаңалық әрине біздің тәуелсіздігіміздің 30 жылдығында қайта осы біздің дәстүрімізді жаңғыртып жатыр ғой. Әрине біз өзіміздің тіліміз, тілсіз, өзіміздің мәдениетімізсіз біз ел болмаймыз. Өйткені барлық біздің құндылығымыз осыларда жатыр ғой. Осы бабаларымыздың қалған, бізге қалдырған мұрасында. Қазбек мырза, сіздің жаңа көріп отырым. Қобызды ойнаған стиліңіз ерекше екен. Аспапты ұстауда негізінде бәрі дәстүрлі, енді басқашалай тіке ұстап, биіктің астына сіздікі өзгешелеу, бір креативті десе болады екен. Неліктен олай орындайсыз? Қылғобызды негізде дәстүр бойынша адамның өзіне алшақта ұстаған дұрыс. А негізде бұның дәстүрі өзі қобыздың жатқызып ұстау. Соны кәдімгідей бұда ойнаған өте кішкене қиынырақ болады.
хат жаздым саған бүгін. Жеткіші бір хабарым, ел жұрттың амандығын. Ерген тау айбар мен, боғда тау сайраным мен. Алтай мен Тарбағатай көтірмін байрағым мен. Құмыл мен бұраталым жәннәтін қайраны дем. Аман бол сонда қалған қазағым аймағым. Қазбек мырза, біз бүгін сізді студиямызға танымал әнші ретінде емес, қобызшы ретінде шақырдық. Осы қобыз аспабында орындайтын репертуарыңызда қандай шығармалар бар? Шығармалар менде көбінесе жаңа қазақтың дәстүрлі әндері, халық әндері, қазақ композиторларының әндері. Шилөзен, өзімнің ең алғашқы шығып жүрген әндерім Гүлдариға, Бүлдірген, Қарай көзім, тағы да Күлебұрайдың Гәкку бар, Шырмауға концердің. Осындай шығармалар енді барлық әндердің бәрі мына табиғатына келе бермейді аспаптың. Өйткені аспап өте жаңағындай көп анада шошаңдатып ойнаған нені жақтырмайды, өйткені табиғатына келмейді. Соның кішкен салмақтырақ әндерді, кәдімгі үлкен бір мұң, бір зарлы әндер жақсы келеді. Қайнар көз осы қылғобыздан, дәстүрлерінен басталды ғой күйден. Қазіргі композиторлардың қобызға арнап шығарған жаңа туындылары бар ма? Естіген мен, бірақ та көңіліме жатпады. Өйткені табиғаттан алшақтап кеткен қойдым. Ойлай классикаға жақын шығармалар шығарады, бірақ та қобыздың өзі табиғатын, баяғы Ықылас, Байбек, баяғы жаңағы Қорқыттың сарыны, Қазбек Әбеновтің мысалы, сондай бабаларымыздың
шығарып кеткен дүниесінде дүние қазір шықпайды. Өйткені қазір заман басқа, қазір қоғам басқа, өйткені қазір ондай дүние шығару өте қиын деп ойлаймын. Қазыбек мырза, сіз Қобыздың сүйемелдеуімен ән салып жүрген әншілердің бірісіз. Осылай ұмыт бола бастаған дәстүрді жалғастыруға не түрткі болды? Осы аспапты алғашқы рет көріп, осыған соң махаббатым оянып, өзім негізі әнді көбірек айтып бергеннен кейін, ішімдегі әнді осыған түсіріп дегендей, содан ары қарай махаббатым арта-арта ұштастыра бердім бұл өнерді. Бекбелот ағам үлкен себепші болды мысалы. Жаңағы ұстазым Жанғас Жұмабеков дегендей, сол кісілердің көмегімен осындай. Осындай шынында да көне дәстүрді жалғастырушы ретінде бізге қазір өзіңіздің бір әсерлі шығармаларыңыздан үзінді орындап бере аласыз. Ерекше жаныңызға жақын. Келді. Бұл аспаптының әуені шынында да өзгеше ғой. Өзіне ғана тән. Өзіне ғана тән, иә. Жақсы. Негізі осы қобыз дәстүрлі қобыз. Ал негізінде қазіргі уақытта қобыздың түрлі техникалық жағынан жетілдіріп, өзгеріске ұшыраған. Бүгінгі қобыз түрлеріне деген сіздің көзқарасыңыз қандай? Қыл қобыз өзінің енді табиғатын қаншама ғасырлар бойы жоғалтпай келе жатқан аспап. Сондықтан қазіргі өзгеріске мен мүлде қарсымын. Неліктен? Өйткені өзінің табиғатын жоғалтып алады. Бұның енді өзгеріске сұраса, бұның жаңағы мынау шектер ауысады, электрондық не қосады оған, ана қосымша үндер қосылған кезде бояу кетіп қалады бұның. Өзге аспаптарға ұқсап қала ма сонда? Ұқсап қалады. Мен енді жаңағы эстрадалық әндерімде көбінесе соны жоғалтпай сол бояуды шығарғым келеді де. Сондықтан өз таза үн шығаруға тырысамын. Ай, бәрекелді. Қазыбек мырза, үлкен рахмет уақыт бөліп келгеніңізге. Біздің қазақ дәстүрін өзгеше, өзінің түп нұсқасын сақтап, дәстүрлі қобызды дәріптеп жүргеніңізге рахмет. Бұндай біздің төл өнеріміз ешқашан ұмыт болмайтынына сенімдіміз, өйткені сізде азаматтар барында. Рахмет сізге.
Оркестрде, ансамбльде болсын, шығармашылық топ өнер көрсеткен кезде, қылғобыздың үні басқа аспаптардан ерекше шығып тұрады. Көне аспаптың сиқырлы үні жүрекке жақын естіледі. Underground бағдарламасында бүгін қонақта болған Қазыбек Әдікей. Жақындарыңызға қамқор болыңыз, өзіңізді ұмытпаңыз, бір аптадан кейін қайта кездескенше, қош, сау болыңыздар.